Ақтаудағы мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры филиалының басшысы Руслан Бектібаевтың екі айдан бері қамауда отырғаны белгілі болды. Ол қордан 17,5 миллион теңге жымқырды деген күдікке іліккен. Маңғыстау облысының прокуроры Руфат Құттықовтың Лада Кейзет порталына берген мәліметінше, Бектібаев пен бірге бұл істе күдіктілер қатарында жеке медициналық фирманың директоры да бар. Ол қор басшысымен тегін медициналық көмек шеңберінде медициналық қызметтерді сатып алуға шарт жасасқан. Нәтижесінде денсаулық сақтау министрлігінің базасына емделуге немесе дәрігердің кеңесіне жүгінген адамдар туралы жалған мәліметтер берген. Руслан Бектібаевтың кінәсі дәлелденсе, мүлкі толығымен тәркіленіп, 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.